Ақпарат деген аса қауіпті екен. Дүниені дүр сілкіндіруге қауқарлы бұл аспектімен санаспауға болмайтынын уақыттың өзі көрсетіп отыр. Осы аптада қауіпсіздік кеңесінің төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев қауіпсіздік жайын қарады. Жиын барысында екі мәселеге екпін берілді. Әуелгісі ақпараттық қауіпсіздік, екіншісі Ақтөбе облысының әлеуметтік-экономикалық дамуы. Бүгінгі қауіпсіздік кеңесінің отырысында біз екі мәселе қарайтын боламыз. Бірінші мәселе ол информациялық қауіпсіздік елдің. Бұл қазір өте маңызды болып отыр. Бұрынғы бізге белгілі радио, телевидение, газет, журналдар емес, интернеттің ішіндегі информация барлығынан көп болып келе жатыр. Бір жағынан ол жақсы, халыққа көп мағлұмат береді, үйретеді, оқытады. Екінші жағынан кейбір келеңсіз елге зиян келтіретін, елдің ішін бұзатын мәселелер де бар. Сондықтан басқа елдердің жүргізіп жатқан саясатын бізде қолданып, тиісті шаралар қолдануымыз керек. Бір жағынан қолдап, екінші жағынан елдің қауіпсіздігін сақтауымыз керек. Осы мәселені талқылаймыз. Екінші, біздің аппарат жақсылап жұмыс істеді. Ақтөбедегі ахуалды қарайтын боламыз.